Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін сіздерге француздық алмалы бәліш немесе оны невидимый пирогтың рецептімен бөлісемін. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Барлық ингредиенттерді тоңазытқыштан алдын ала шығарып, бөлме температурасымен бірдей болуы керек. Бос ыдысқа 2 жұмыртқа мен тұзды қосып, 2-3 минуттай жақсылап араластырамыз. Қантымызды қосамыз. Және де ванильный қантты екеуін жақсылап 2-3 минуттай араластырамыз. Сүтті қосамыз. Сүттің температурасы маңызды емес. Ерітілген сары майды қосып, жақсылап араластырамыз. Ұнымызды ситодан өткізіп, бөліп қосып жақсылап араластырамыз. Сонда пирогымыз жақсы көтерілетін болады. Сонына қарай қопсытқышымызды қосып, жақсылап араластырамыз. Алмамыздың қабығын ашып, осылай үккіштен өткіземіз. Үккіш болмаған жағдайда пышақпен де осылай турай беруге болады. Алмамызға тестамызды құйып, жақсылап араластырамыз. Формамызға майды жағып, алманы нығыздап саламыз. Алманың орнына алмұртты қосуға болады. Өзіңіздің қалауыңыз бойынша екеуінде де қосып, араластырып пирог жасай беруіңізге болады. 180 градуста қызып тұрған пешімізге пирогымызды 50-60 минуттай пісіріп аламыз. Піскен пирогымызды пештен шығарып, 30 минуттай суығанын күтеміз. 30 минут суығаннан кейін барып тарелкамызге салып, әсемдей беруімізге болады. Көріп тұрғаныңыздай, ортасына тарелканы салып, сахарный пудрамен айналасын әсемдеп шығамыз. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Менің YouTube каналыма тіркелуді ұмытпаймыз.